Елордада күйеуінен жәбір көретін келіншектер күрт көбейіп кеткен. Әсіресе карантин кезінде табыстан қағылған отбасылар жиі жанжалдасатын болған. Қаладағы дағдарыс орталықтарында тіпті орын тапшы болып барады. Көмекке мұқтаж жандармен Дастан Сейілханұлы сөйлесіп келді. Ертең саған осындай тамақтар пісіріп беремін. Баклажан, қиярдан жасалған. 5 жастағы бұл бүлдіршін үлкендерден жасқанып қалған. Анасымен ғана сөйлеседі. Өз әкесі өзектен тепкен, сондықтан шығар ер адам көрсе тартыншақтайды. Жан, сен садикке барасың ба? Садикке бардың ба? Жауап бер. Айта ғой, ұялма, айта ғой. Айт. Маржан, жауап бер. Маржанның екі сіңілісі бар. Кішісі 8 айлық. Қазір алаңсыз ұйықтап жатыр, өз әкесінен өгейлік көрген олардың не жазығы бар дерсің. Ал анасы қыздарына көз жасын көрсеткісі келмейді. Енесінің қоқайынан үйінде қала алмапты. Балаларын ертіп осы орталыққа келген. Ұрыс керіс болғаннан кейін балаларыңызды алып Бұршаққа келді. Кетіп қалды ма? Сізді тоқтатуға, көндіруге, сөйлесуге талпынған жоқ болды. Олар айқайлайды, ұрады, отыр дедім саған деп. Мен арқамнан тепті, белімнен де, аяғым дәл басама жүрім. Шашымнан жылады, бетімнен ұрады, солай түсіндіргілер келеді. Кетпейсің шықайда, шықпайсың квартираға бөлек деп ше. Солай мені отырғызып қойғысы келеді. Ондай кезде күйеуіңіз араша түспей ме? Күйеуім үйде сондай бір ұрыс болатса, ол шығып кетіп қалады далаға. Мені қорғамайды. Қайын жұртынан қорлық көрген келіншек қазір пәтер кезегіне тұра алмай жүр. Құжат рәсімдеуге көмектесетін адам болса дейді. Жалғыз бастана осыған дейін еден жуып келген. Үйден кеткелі шарасыз күйде қалыпты. Туыстарынан да көмек сұраған, бірақ жағдай жұтан олар да қаражаттан қысылып жатқанға ұқсайды. Мен сізге дәл қазір қандай көмек керек болды? Дәл қазір маған сол ақшалай көмек керек. Қыздарымды өзім сәл-сәл аяққа тұрған жасу. Қызым бір жасқа толса жұмысқа шығам деп отырмын. Балдарым садикке беруім керек. Өзіңіздің жұртыңыз бұл жағдайдан хабардар ма? Өзім жұртым хабардар, мамама айттым. Мамам алдында бір жағдай болған осындай. Сонда ажырас дегенде мен ажыраспаған едім. Енді жаңағыдай жолама деп отыр. Тағдыр тәлкегіне ұшыраған мұндай келіншектер көп мұнда. Әсіресе карантин кезінде хабарласып көмек сұрайтындар күрт көбейіп кеткен. Қазір бізде күйеуінен жәбір көрген 7 келіншек бар. 9 баланы өз қарауымызға алдық. Күнделікті ас ауқатын әзірлеп береміз. Карантин кезінде 20-дан аса әйел хабарласып бізден көмек сұрады. Бірақ орталық шағын болғандықтар барлығын бірдей қабылдай алмадық. Қор басшылығы қысым көрген келіншектерге жәрдемақы рәсімдеуге көмектесіп жүр. Кейбіріне пәтер жалдап беріпті. Бірақ орталықта азық түлік таусылып жатыр. Балалардың ойнайтын ойыншықтары да жоқ, жиһаздары да ескіріп кеткен. Осындайда қол ұшын созатын жомарт жандар болса дейді. Мы получаем часть через управление труда и социальной защиты на қалалық еңбек және халықты әлеуметтік қорғау басқармасы орталық қызметкерлерінің айлығына ақша бөледі. Қалғанын өзіміз төлеуге мәжбүрміз. Бұл орталықта әйелдер жарты жыл ғана тұра алады. Осы аралықта тығырықтан шығатын жолды табулары керек. Тағы біраз қалдыруға болатын еді, бірақ көмек сұрап келетіндердің қарасы азаймай тұр. Дастан Сейілханұлы, Арман Ақшабаев, хабар 24.